Бұл елдің басты символы Биг Бен сағат мұнарасы, әйгілі Тауэр көпірі, Букингем сарайы. Бүгінде Лондон Британия корольдігінің астанасы ғана емес, ол соңғы рейтинг бойынша әлемдегі Нью-Йорктан кейінгі екінші қала болып саналады. Күн сайын бұл жерден әлемнің 190 қаласына қарай 1300 ұшақ ұшады. Бұл дегеніміз аталмыш елге келуші туристер мен студенттердің саны артпаса кемімет деген сөз. Білім беру жүйесі дамыған, туристердің көзайымына айналған елде оңтүстіктің өрені білім алмақ десемсіз, сенесіз бе? Таныс болыңыздар, мына жігіттің есімі Алмас Әбдікәрім, Ұлыбританияның астанасына жыл сөмкесін дайындап қойған. Ол әйгілі қаланың әсем жерлерін аралау үшін емес, білім алуға аттанбақ. Мен болашақ бағдарламасын үш рет тапсырған азаматтын. Үшінші рет тапсырдым. Әр кезде әртүрлі жағдайда, яғни деңгейім жетпей қалды. Бірінші тапсырған кезімде, студенттік шақ кезімде, ағылшын деңгейім жетпей қалды. Бірінші турдан, яғни балым жетпей құлап қалған болатын. Сол мәзетте өзім түсіндім, яғни ағылшын тілін меңгеру керек, дамыту керек деп. Сол бойынша мен жұмыстар атқардым, өзім ағылшын деңгейімді өте дамыттым, қосымша курстарға бардым. Содан кейін барып, ағылшын тілін жетік меңгергеннен кейін екінші тапсырдым болашаққа. Ол кезде бірінші турдан өтіп, ағылшын тілін өткеннен кейін қас тест бар, психологиялық тест бар, оның бәрін өтіп, яғни собеседование жүздесуге келген кезде көп сұрақтар қойды, яғни ол Қазақстан тарихы бойынша, мамандықтар бойынша, заң бойынша көптеген сұрақтар қойды. Әрине, ол кезде енді бәріне жауап бердім деп айта алмаймын, жауап бергендерім болды, кейбір сұрақтарға кідіріп қалған кездерім болды. Білмеймін, соның кесірінен шығар деп ойлаймын, екінші рет тапсырған кезде де өте алмадым. Енді үшінші рет тапсырған кезде енді ағылшын жетіп тұр, бұл жолы енді өзім білім одан ары бағанағыдай тарих бар ма, әдебиет, заңдарды бәрін толыққанды қарап, дайындалып барлық сұрақтарға өзімнің мамандығымды жетік қарап, жетілдіріп, зерттеп, одан кейін барып оның қандай бізге мысалы жастар саясатына пайдасын келтіреді, қандай артықшылықтары бар, соның бәрін зерделіп үшінші рет тапсырдым. Ол осылайша болашақ стипендианты атанды. Бұл арманыңа қол жеткізу үшін бірнеше рет талпыныс жасау керектігін айқын дәлелді іспеттес. Бүгінде облыстық жастар саясат мәселелері жөніндегі басқармасында 3,5 жылдан бері еңбек етіп келе жатқан Алмас, Алматы қаласындағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің халықаралық қатынастар факультетін қызыл дипломмен тәмамдаған. Өз сөзінше студенттік жылдарда да белсенді шәкірттердің қатарынан табылыпты. Ендігі мақсаты жоба менеджмент мамандығын жетік үйрену. Өздеріңіз білесіз, жастар саясатында біз жобалар өте көп. Жастар саясатына байланысты патриоттық бағытта, яғни білім дамыту, интеллектуалды бағытта жалпы жобалар көп. Сол жобалар енді мен магистратурада Ұлыбританияда оқып білім жетілдіріп, жобаларды басқару мамандығы бойынша еуропалық жүйені, яғни сондай бір білімді осы неге енгізу арқылы, еуропалық стандарттарды енгізу арқылы қандай да бір жастар саясатында жобаларын әсіресе соған бір үлесін қоссам, білімді қоссам. Егер сіз де Алмас секілді шетелде білім алып, мемлекеттік бағдарламаға қатысқыңыз келсе, келесі ақпар сіз үшін. Болашақ бағдарламасы магистратура, докторантура, резидентура тағылымдамалар бағдарламасы бойынша тағайындалады. Оған жоғары білімі бар, еңбек өтілі кем дегенде 2 жылды құрайтын Қазақстан азаматтары ұсыныс бере алады. Аталмыш бағдарламада магистратураға бағыты бойынша 6 санат бар. Мемлекеттік қызметкерлер, педагог мамандары, инженерлік техникалық қызметкерлер, өз бетімен түскендер және мәдениет саласының саңлақтары. Сондай-ақ бұқаралық ақпарат қызметкерлері де бар. Яғни сіз осы санаттарды пайдалана отырып, құжаттарыңызды жинақтауыңыз шарт. Ағылшын тілін меңгергеніңізді дәлелдейтін IELTS емтиханынан кем дегенде 5.00 көрсеткішін жинақтауыңыз шарт. Одан әрі сізді қазақ тілінен тест күтіп тұр. Психологиялық және IQ тесттерден сәтті өткен соң тәуелсіз сараптама комиссиясы сізді әңгімелесуге шақырады. Жоғарыда аталған сынақтардан сүрінбей өтсеңіз ғана мына кадрдағы шетелде білім алатын қазақстандық жастардың сабына қосыласыз. Жастарды білім жолына салып, түзу жолдан тайдырмай санаға сәуле шашар, оқу білімінің тізгінін ұстату мемлекет пен қоғамның міндеті саналады. Сондықтан да берілген мүмкіндіктен қапы қалмай барынша білім алып, ізденуге көп көңіл бөлген жөн. Ендеше білекке сенген заманда ешкімге есе бермедік, білімге сенген заманда қапы қалып жүрмелік. Мемлекетіміз жастарға үлкен мүмкіншілік беріп отыр. Енді осы мүмкіншілікті пайдалану арқылы біздің мақсатымыз тек қана халқымызға, елімізге өз үлесімізді қосу деп ойлаймын.